Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда жарияша Азамат Әбілқайыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев, Ресей президенті әкімшілігі басшысының орынбасары Дмитрий Казаковты қабылдады. Кездесуде екі ел арасындағы әріптестік пен одақтастықтың өзекті мәселелері талқыланды. Еуразиялық интеграцияға, соның ішінде таяуда өтетін жоғары еуразиялық экономикалық кеңес отырысына ерекше көңіл бөлінді. Саяси, сауда, экономикалық және гуманитарлық ынтымақтастықты дамыту жайы да айтылды. Қасым Жомарт Тоқаев көрші елмен одақтастық байланыстарының күн тәртібіндегі көп қырлы өзара іс-қимылдарды нығайтуға басымдық берудің маңызды екенін мәлімдеді. Ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаев президентке зейнетақы активтерінің жағдайы туралы есеп берді. Кездесуде банк төрағасы Қасым Жомарт Тоқаевқа биылғы 11 айдағы ақша несие саясатын жүзеге асырудың алдын ала қорытындылары жайлы баяндады. Сондай-ақ ұлттық банктің және қаржы секторын цифрландырудың негізгі бағыттары туралы айтты. Өз кезегінде Қасым Жомарт Тоқаев Ерболат Досаевқа бір қатар нақты тапсырма берді. Ұлттық кеңестің 12 мүшесі мәжіліс депутаттығына кандидаттардың партиялық тізіміне енді. Бұл туралы президенттің көмекшісі Ерлан Қарин телеграм парақшасында жазды. Тізімде Ауыл партиясынан Төлеутай Рахымбеков пен Дәурен Қуат, Ақжол партиясынан Дания Еспаева мен Иса Қазыбек, ал Қазақстанның Халық партиясынан Жамбыл Ахметбеков бар. Сонымен қатар ұлттық кеңестің бірқатар өкілдері Нұр Отан партиясының тізімін толықтырды. Олар Саясат Нұрбек, Қанат Нұров, Абақбек Смағұл, Берік Әбдіғалиұлы, Ерлан Сайыров, Айдос Сарым және Бекболат Тілеухан. Кез келген оңалту шаралары атап айтқанда физиоемдеу емханаларда тегін жүргізілуі тиіс. Өйткені бұл қызмет түрі міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға жатады. Алайда кейбір емханаларда алматылық тұрғындар бұл ем шараға ақша төлеген, яғни кем дегенде 5-10 күнге тағайындалатын емнің әр күніне 1500-2000 теңгеден берген. Толығырақ әріптесім Гүлжан Көленқызын тыңдайық. Денсаулығына байланысты тексерулерден өткен Анна Мельниковаға дәрігер аналық түтікшелерінің қабынуы деген диагноз қояды. Ары қарай емделу үшін оған электрофорез және магнитті терапия тағайындайды. Ал физио бөлімше дәрігері бұл ем шараның міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясына кірмейтінін ескертеді. 1300 я отдала за каждую процедуру. Мен екі ем шара үшін күн сайын 2600 теңге төледім. Сонда 5 күнде қанша кеткенін есептей беріңіз. Төлегенім туралы түбіртегім де бар. Сақтандыру қорына ай сайын жалақымнан 1% жарна төлеп тұрам. Бірақ маған дәрігер бұл қызметтің ақылы екенін айтты. Өз денсаулығың үшін төлейсің, амал жоқ. Иә, науқас адам сауығып кету үшін ештеңеден бас тартпайтыны белгілі. Ал шындығында, егер оның сырқатына сәйкес емдеу хаттамасында физиотерапия көрсетілсе, ол емшара тегін жасалады, дейді дәрігерлер. Согласно протоколам, физиоемдеу кардиологиялық, неврологиялық ауру түрлеріне тағайындалады. Бұдан бөлек түрлі жарақаттар, сүйектің зақымдануы, буын аурулары мен қабынуларда физиоемдеу жақсы көмектеседі. Бұл емшаралардың барлығы науқастар тегін алады. Тұрғында міндетті медициналық сақтандыру жүйесі туралы толық білмейтіндіктен артық шығындануға мәжбір. Ия, науқастар үшін емханаларда арнайы ақпараттық тақта ілінген. Өкінішке орай, онда нақты қандай емшара сақтандыру аясына кіретіні жіктеп көрсетілмеген. Бұнда егер орын алатын болса мәселелер, бізде бүгінгі таңда олардың бізге шағымдануы болады. Мысалы, медициналық сақтандыру қоры әрбір адамның шағым орынды болатын болса, ол кісілердің шағымданған кездегі егер медициналық қызметтің түрлері көрсетілмеген болса, ол емханаларға олар ықпал етуі арқылы ол мәселелерін шешіп те береді. Екінші жағынан, бұндай жағдайлар анықталғанда ол емханаларға біз шаралар қолданамыз. 14.06 бізде жалпы орталықтандырған біздің байланыс орталығы бар, соған хабарласуына болады. Айта кетейік, медициналық сақтандыру аясында физиотерапиядан бөлек жоғары технологиялы магниттік резонансты томография, компьютерлік томография сияқты қымбат диагностикалық шаралар науқастарға тегін жасалады. Гүлжан Көленқызы, Нұрдәулет Жақсыбаев, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы.
Шымкентте кинотеатрлар ашылады. Бұл туралы қаланың бас санитар дәрігерінің жаңа қаулысында белгілі болды. Көрермендер бірақ саны 30%-тен аспауға тиіс. Кинотеатрлар уақыты таңғы сағат 9-дан кешкі 9-ға дейін жұмыс істейді. Ал демалыс және мереке күндері жабық болады. Естеріңізге сала кетейік, осы уақытқа шейін шаһардағы барлық кинотеатр 9 ай бойы карантин салдарынан жұмыс істеген жоқ. Жаңа қаулыдағы тағы бір өзгеріс сенбі күні қаладағы ірі сауда үйлеріндегі ойын-сауық орталықтары мен киім-кешек дүкендері өз ісін жалғастырады. Алайда жексенбі мен мереке күндері жұмыс істемейді. Жалпы мерекелік жиындарға тыйым салынған. Оның ішінде жаңа жылдық банкет шараларын өткізуге болмайды. Шымкенттегі шектеу және карантин шаралары 21 желтоқсанға дейін ұзартылды. Коронавирус жұқтырғандар бойынша солтүстік Қазақстан тізімнің басында тұр. Індет көрші елден келгендерден де анықталып жатыр. Нақтырақ айтса, қазан желтоқсан айларында өңірдегі шекара бекеттерінен барлығы 30 мыңға жуық адам өткен. Ал оның тек 8034-інде ғана ПТР анықтамасы болған. Зертханалық тексеру кезінде 185 адамнан COVID-19 анықталды. Ал жаңа оқу жылы басталғалы 199 оқушы кесел жұқтырды. Оның 159-ы 2-90-да ауырған. Осыған байланысты 3 мектептің 28 сыныбы қашықтан оқуға көшті. Айта кеткен жөн, облыс әлі күнге дейін қызыл аймақта. Петропавлдан бөлек 7 елді мекен карантинге жабық. Мы уже наблюдаем стабилизацию эпидемиологической ситуации. Өңірдегі эпидемиологиялық жағдай бірқалыпты. Бастысы өсім жоқ. Мәселен, соңғы екі аптаның қорытындысы бойынша орташа есеппен бір тәулікте індет жұқтырғандар 100-110 адамнан аспайды. Науқастардың көбінде ауру белгілері жоқ, дегенменде олар тасымалдаушы болып табылады. Оның үстіне бұрын қауіпті инфекцияға шалдыққандардың 50%-ы Петропавл қаласының тұрғындары еді. Қазір бұл көрсеткіш 40%-ке төмендеді. Коронавирустың салдары адам ағзасында біз ойлағаннан да көбірек болуы мүмкін. Бүйрек, өкпе жұмысына кері әсерінен бөлек тез қартаюға әкелуі ғажап емес. Әлем ғалымдарының бұл пікірмен қазақстандық кей мамандар да келісетінін айтады. Тақырыпты әріптесім Рауан Мыңбаев тарқатсын. Коронавирус адамды тез қартайтады. Әлемдік және қазақстандық ғалымдар осылай дейді. Дегенмен бұл әлі жаһандық деңгейде зерттелуі тиіс дерек. Жалпы кеселдің адам ағзасына зардабы азайтылып жүрген жоқ. Бұған дейін де инфекция жұқтырғандар емделген соң біраз уақыт оңалту курсына бару қажеттігі ескертілді. Елдегі ұлттық кардиологиялық орталық ғылыми тұрғыда зерттеу жұмыстарымен айналысуда. Онда коронавирустың ауыр түріне шалдыққандарды қайта оңалту жолдары зерттеліп жатыр. Ауырғандардың ішінде 70%-ында 60 жастағы кісілердің органдары қалай зақымданады, дәл сол 40 жастағы пациенттердің органдары дәл сондай сол себепті олар ойға келіп отыр. Бұл әлі зерттелу керек ол сұрақтар. Мысалы, адамның негізінде өзінің бұрын білмей жүрген аурулары мүмкін болуы мүмкін. Ақш және Қытай ғалымдары коронавирустың бүйрек жүйесіне кері әсерін ғылыми тұрғыда дәлелдеп берді. Бұл кез келген мемлекет үшін ойланарлық жағдай. Өкпеге де зияны аз емес дейді ғалымдар. Вирустың бастапқы ошағы Қытай болса, ғалымдарын індеттің салдарымен күресуге жұмылдырды. Сөйтіп ондағы мамандар ғылыми зерттеудің көңілге қонымды тұстарын да жариялады. Коронавирустың салдары адам бойында мәңгіге тұрақтап қалмайды. Толық жазылатын кезең болады. Науқастардың көбінде біраз уақытқа дейін демікпе болуы мүмкін. Әлсіреу, қалжырау сынды жағдайлар 2-3 айдан кейін тыйылады. Тек созылмалы ауру болмауы керек. Адамға мұндай сәтте психологиялық қолдау көбірек қажет. Ал ковидтің ең ауыр түрін бастан кешкендерге келсек, оларды бастан аяқ бақылап, аяққа нық тұрып кеткен кезін күткен жөн. Арасында да аурудың жеңіл түріне шалдыққан азаматтардың оңалуы да тез жүреді. Олардың психологиялық, эмоциялық күйі салыстырмалы түрде тұрақты. Ал ковидтің ауыр түріне душар болғандарға оңайға соқпайды. Өміріне айтарлықтай қауіп төнбесе де, олар қорқыныш пен үрейден толық арыла алмайды дейді мамандары. Рауан Мыңбаев, хабар 24.
Жақан жаңалықтарынан бірер ақпар. Түркияда коронавирусқа қарсы егу науқаны 11-ші желтоқсанда басталады. Бұл туралы елдің денсаулық сақтау министрі Фахриддин Қожа мәлімдеді. Оның сөзінше вакцинация 4 кезең бойынша жүргізіледі. Алғашқыда өкпені медицина қызметкерлері, 65 жастан асқан азаматтар, мүгедектер, қарттар және жетімдерге салынады. Екінші кезекте халықпен тығыз байланыста жұмыс істейтін қызметкерлер мен 50 жастан үлкен кем дегенде бір созылмалы ауру бар азаматтар. Одан кейін 50 жасқа дейінгі азаматтар, созылмалы аурумен ауыратындар және алғашқы екі топтағы тұрғындар қамтылған. Соңғы кезекте қалған тұрғындар бар. Айта кеткен жөн, Түркия екпе үшін Қытайдан 50 миллион доза коронавак және 25 миллион BioNTech пен Pfizer екпесін сатып алмақ. 50 миллион. 50 миллион Қытайдың коронавак вакцинасын сатып алу үшін келісім жасадық. Желтоқсанда 20 миллион, қаңтарда 20 миллион және ақпанда 10 миллион салуды жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ сәуір айына дейін Pfizer екпесін алмақпыз. Себебі сәуірде жергілікті вакцинамыз дайын болмақ. Әзербайджанға Таулы Қарабақ соғысында қаза тапқан әскер санын алғаш рет ресми түрде жариялады. Осы елдің қорғаныс министрлігі таратқан мәлімет бойынша қақтығыстан 2783 сарбаз құрбан болған, тағы 100-ден астамы үсті-үсті жоғалып кеткен. Ал Армения билігі құрбан болған әскер санын әлі нақтылы жариялаған жоқ. Бірақ осы елдің денсаулық сақтау министрлігі өткен айдың ортасында 2317 армян жауынгері жан тапсырды деп хабарлаған еді. Естеріңізге сала кетейік, Әзербайжан мен Армения арасындағы соғыс 27-ші қыркүйекте басталып, 10-шы қарашада тоқтады. Алматылық полиция қызметкерлері ломбард тонаушыларды қолға түсірді. Кешке жақын көшеде жұмыс бабымен жүрген полиция инспекторлары жақын маңдағы ломбардтан әйелдің айқайлаған дауысын естіген. Сол сәтте ғимараттың ішінен қолдарына қару ұстаған екі азамат шыққан. Екеуі де полицейлерге қарсылық көрсетіп ұсталды. Олардың Жамбыл облысының тұрғындары екені анықталды. Қазір қамауда тергеу жүріп жатыр. Сол уақытта өтіп бара жатқанда екі рет пистолеттің атылған дауысын естідім. Сосын естіп жүгіріп мына неге қарай шыққан кезде баспалдаққа мен ойладым, есікті итеріп ана адамдар естімей қойын деп, шығармай қойын деп, и ойладым ішіндегі адамдарды тағы да атып тастайды басқа адамдарға есті ме деп ойладым. Сосын аштық есікті, ашқан кезде баспалдақтың алдынан ұстап алды, қашып бара жатқан жерінен. Біреуінің қолында пистолет болды, Байкал, біреуінің қолында пышақ болды. Талдықорғандағы коммуналдық кәсіпорындар осыдан 6 күн бұрын жауған қарды қаладан шығарып үлгермей жатыр. Орталық көшелер ғана аршылған. Қазір 100-ден астам техника күндіз-түні жұмыс істеп жатыр. Жалпы бюджеттен көшені қардан тазарту жұмыстарына 258 миллион теңге қаралған. Ал тұрғындардың коммуналдық кәсіпорындардың жұмысына көңілі толмайды. Кешке жақын бізде проблема қар жоғын кезде. Орталық көшелерде мейрамхананың маңына машиналарын қойып кетеді тұрғындар. Сол үшін қалалық тұрғындарына айтамыз, мына орталық көшелердегі мейрамхана және мына общественный местоларда техниканы қалдырмауын сұраймыз қар жоғын кезінде. Батыс Қазақстан облысында браконьерлермен күрес күшейтілді. Құзырлы органдардың мамандарынан жедел топтар жасақталып, далада жаңа автономды станция ашылды. Алдағы уақытта киіктерді бақылауда ұстауға арналған мемлекеттік табиғи резерват құру жоспарда бар. Аймақтағы тілшіміз Ерке Бұлан Смадияров сабақтайды. Елімізде ақбөкендердің орал популяциясы оңалып келеді. Жайық өңірінде мекендейтін аша тұяқтылардың саны былтыр 217 мың болды. Биыл пандемияға байланысты әуеден киік санағы жүргізілмегенімен мамандар біраз өсім байқалғанын айтады. Алайда оңай олжаны көздеп, киелі жануарды аулайтын браконьерлер әлі айылын жиятын емес. Биыл киік ату және дериваттарын заңсыз сақтау бойынша 37 қылмыстық іс тіркелген. 8 адам 2 жылдан 6 жылға дейін бас бостандығынан айыру және де шектеу жазасымен қылмыстық жауапкершілікке тартылған болатын. Сотпен 62 миллион 505 мың теңге қанағаттандырылып отыр. Жыл басынан бастап 483 киік төшкелері табылған болатын. Облыс бойынша браконьерлерден 2 мыңнан астам олардың мүйіздері жаңа тәркіленді. Қазір браконьерлерге қарсы күрес шараларына құзырлы инспекция, полиция департаменті және шекара қызметінің сақшылары бірлесе атсалысып жатыр. Шамамен 40 мың гектарда
елу мың, алпыс мыңнан кейін жүрет. Соны бағдарлап, қарап, соны айналасында жүреміз ғой. Қыс кезінде енді қатты, енді қар түсіп кетіп атса, мына орда жағында құм деген бар, мына қызыл құм деген. Бұрын жедел топтар кезекпен 15 күн бойы далада жүріп, жүк көліктеріне қонатын. Қолайлы жағдайдың болмауы олардың жұмысына кері әсерін тигізіп келді. Енді сақшылар жылы әрі жайлы орында тұрады. Қазталық ауданының орталығынан 20 шақырым қашықтықта жылжымалы станция құрылды. Мұнда асхана мен жатын орнынан бөлек жанармай бекеті, техникалық қызмет алаңы және операторлық бөлме қарастырылған. Көктем айында мына жерден 100 шақырым жерден Карауға деген жер бар. Судан туль басталады, туль сол жерден жүреді. Енді мына қазір уақытта гон деген жүріп отыр. Гон мына жерден жаңа өзіңіз көрдіңіз, 100 шақырым жерден. Содан нақты ортаға қойып садық. Осы ыңғай жерге. Бірінші мен екінші участкенің аралымен қойып садық. Мына жерден былай қараса тіке ордада жақсы, жақын, жаңғала жақын. Алдағы уақытта ақбөкендерді қорғап, санын арттыру мақсатында жалпы көлемі 343 мың гектар болатын бөгей орда мемлекеттік резерватын. Сонымен қатар, дәл осындай аумақта ащы өзек табиғи қаумалын құру көзделген. Қазір жобалар жан-жақты пысықталып жатыр. Еркебұлан Смадияров, Қанат Махмутов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Түркістан облысы баламалы энергия көздерін байлануға белсенді түрде атсалысып келеді. Су электр станциясының бірі Төлебей ауданының ең биік таулы аймағында салынды. Нысан үш елді мекенінде жарықпен қамтиды. Қазір станция тестілеу режимінде жұмыс істеп жатыр. Тау бөктеріндегі ағын судан қуат өндіріп жатқан мамандармен сұхбат құрған әріптесім Нұрбек Байбосын тыңдайық. Мына шағын су электр станциясы қуат көзін өндірумен қатар энергия ресурстарды үнемдеуге бағытталған. Халыққа сапалы әрі тұрақты электр энергиясын беретін станция жалпы Төлебей ауданының қуат көзіне деген сұранысының 15% қамтуда. Бұл су электр станциясы өткен жылдың тамыз айында іске қосылған. Жалпы қуаттылығы 2,5 мегаватт. Қыста судың аздығынан 1 мегаватт электр қуатын өндіреді. Алынған жарық электр желілерін басқару жөніндегі ұлттық компанияға 18 теңгеден өткізіледі. Шағын су электр станциясында 2,5 мегаватт қуат алу үшін секундына 9 текше метр су қажет. Қазіргі уақытта тек соның 3 текше метр тіршілік нәрін пайдаланып отыр. Бұл жерде таулы аймақ болғаннан кейін жаңағы жоғарыдағы каналдарды қазған кезде тас, жар, құз дегенде көп қиыншылықтар болды. Сондықтан құрылыстың өзі де бір 4 жылға созылды. 120 мыңнан астам халқы бар Төлебей ауданында алдағы 5 жылда өздерінде өндірілген электр қуатымен толық қамтылатын болады. Осы мақсатта аймақта бірнеше ауқымды жоба жүзеге асырылмақ. Солардың қатарында Сайрам су мен Қасқасу өзенінің бойында бой көтеретін құрылыс нысаны да бар. Мұнда алдағы уақытта 6 шағын су электр станциясы салынады. Аудан бізде таулы аймақта орналасқан. Сулардың таулы өзендердің қуаттылығын пайдаланып, бізде ауданда мүмкіндік бар. Осы саланы ары қарай дамытуға. Жоспарда бірнеше жобалар бар. Бүгінгі таңда бізде мысалы бірнеше инвесторлар келіп қызығушылық танытып жатыр. Олар келіп құжаттарын дайындап, жер мәселесін пысықтап шешіп жатыр. Осы қажетті жобаға. Бұл жобалардың барлығы іске қосылған кезеңде 30 мегаватқа жуық электр қуаты өндіріледі. Айта кетейік, бүгінде ауданның электрге қажеттілігі шамамен 20-25 мегаватт. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсат, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Түркістан облысынан. Ақтаудағы қоғамдық көліктерге электрондық төлем жүйесі енгізілді. Енді жол жалақына мобильді қосымшаның көмегімен төлеуге болады. Бұл жолаушылардың уақытын үнемдейді, әрі өзге адамдармен қарым-қатынасын азайтады. Жаңа электрондық құрылғы таяуда сатып алынған 18 автобусқа орнатылды. Бастама сәтті шықса, қаладағы барлық қоғамдық көлік осы жүйеге көшеді. Тут всего две функции, 35 тенге детский, 70 тенге это для взрослых. Жақында Ақтаудағы автобустарға электрондық төлем құрылғылары қойылған еді. Бұл қала тұрғындары мен қонақтары үшін жолақыны төлеуді анағұрлым жеңілдетті. Банк карточкасы арқылы әп-сәтте қажетті сумма алынады. Бүгін электрондық төлеу жүйесіне тағы бір жаңашылдық енгізілді. Енді QR-код арқылы да төлем жасауға болады. Нұр-Сұлтан қаласында болдым. Осындай программа QR-код төледік. Бізге де келіп отыр, жақсы, ыңғайлы. Қазір наличным ешкім ақша ұстамайды. Например, QR-кодпен төлей саламыз да. Өте ыңғайлы. Я не ношу при себе
Қазір қолда ақша ұстамаймын. Дүкенге барсам да, басқа жерлерге барсам да, карточкамен төлем жасаймын. Автобусқа мінгенде де қиналушы едім. Енді мұнда да құрылғы қойылып, карточкамен төлеуге мүмкіндік туып жатыр. Кондукторды да іздеп әуре болмайсың, тез төлем жасай қоясың. Өте ыңғайлы екен. Жолақына электрондық төлеу құрылғысы әзірше 18 автобусқа енгізілді. Олар қаладағы 3 бағыт бойынша қатынайды. QR-код суреті салонның бірнеше жеріне ілінген. Ұялы телефоныңызды жақындатқан бойда мобильді қосымшада электрондық билет пайда болады. Онда автобустың нөмірі, жолақы құны мен оны төлеген күні сағатына дейін көрсетіледі. Транспорт деген бөліміне кіріп, QR-код камерасына басып, оплата жүргізе аласыздар. Сонда сізден бұл оплата проезі сіздің балансыңыздан шешіледі. Қазір бұл сервис Нұрсұлтан, Алматы, Ақтөбе, Талдықорған қалаларында жақсы көрсетілген, және де Ақтау қаласында өзін жақсы көрсетеді деген сенімдеміз. Бұл тек қазір үш направление автобус қо, біз оны басқа да направлениеге да қосқымыз келеді. Қала автопаркінде 74 қоғамдық көлік бар. Жуырда оның 25% жаңарған болатын. Жаңа жылға дейін тағы су жаңа 40 автобус сатып алынбақ. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев, Ақтау, Хабар 24. Павлодар облысында ауыл халқын сапалы ауызсумен қамту мәселесі 2023 жылға қарай толық шешімін таппақ. Сол сәтте 200 мыңнан астам тұрғын таза су тапшылығын көрмейді. Оған мемлекеттік бағдарламалардың арқасында қол жеткізіледі. Орталықтандырылған су жүйелерін тарту бағытындағы жобалардың саны жылдан жылға артып келеді. Мәселен, осы жылы 37 жоба қолға алынған. Келер жылы тағы 27 жоба жүзеге асады. Нәтижесінде бір жыл ішінде аймақтың 4 бірдей ауданы 100% тіршілік нәрімен қамтылады. Су келгелі жақсы болып тұр. Енді келіншегім қолы зарды деуге болады. Енді ол жеңілден деуге болады. Енді өте ризамыз бүкіл ел боп, бала шағамызбен. Қараба ауылдық округінің 5 елді мекен бар, 5-еуінде де таза ауыз сумен қамтылған. Өте сауылында жеңілдетілген су құбыры тартылды. Ауылға 41 ауылы бар. Жалпы саны бұл 184 миллион теңгеге атқарылды жұмыстар. Елордалық ғалымдар инсульт алған азаматтардың денсаулығын оңалтудың тың әрі қолжетімді тәсілін ұсынбақ. Қазір кешенді қондырғы одан әрі жетілдіріліп жатыр. Елордалық ноу-хауды әріптесім Бақыт Топтаева көріп келді. Бұл білек тұсы. Қараңыз, анда да мұнда да қозғалады. Яғни қозғалыс механизмін толықтай қалпына келтірдік. Назарбаев университетінің түлектері ұсынып отырған бұл қондырғы экзоқаңқа деп аталады. Дәлірек айтқанда бұл қаңқаның екінші нұсқасы. Алдағы уақытта оны анағұрлым жетілген үшінші нұсқасы шығады. Ол толығымен қошынтақ пен иықтардың қозғалысын реттейтін болады, дейді жоба жетекшісі. Экзоқаңқа инсульт алған науқастарды оңалтуға арналған, яғни инсульттен кейін сауықтыруға көмектеседі. Жыл сайын Қазақстанда 50 мыңға жуық адам жүрек талмасына ұшырайды. Оның 20%-інде қайғылы жағдаймен аяқталады. Көп жағдайда инсульттен кейін адамдар мүгедек болып қалады, ал олардың денсаулығын оңалту қол жетімсіз. Әзірге мұндай экзоқаңқалардың әлемде бірнеше үлгісі жасалған. Алайда қазақстандық ғалымдардың жобасы медициналық мақсатта қолданылатын әлемдегі бірегей жоба. Бейбіт Әбдікеновтың айтуынша, оңалту орталығының дәрігері осы қаңқаны қолдана отырып, әр емделушіге жеке сауықтыру бағдарламасын жасай алады. Наша задача была снизить себестоимость. Мақсатымыз экзоқаңқаның өзіндік құнын арзандатып, қол жетімдеді. Тек ірі қалаларда ғана емес, халық саны 20-30 мыңды ғана құрайтын елді мекендер мен аудан орталықтарында да пайда болса дейміз. Осылайша адамдар қалаға жол жүрмей-ақ сол уақытты денсаулықты қалпына келтіруге жұмсай алар еді. Экзоқаңқа мидың белгілерін қабылдайтын дулыға мен компьютерлік бағдарламаның көмегімен жұмыс істейді. Ол үшін алдымен сенсор орнатылған дулығаны кию қажет. Шлем имеет собой дулығаның ми сигналдарын сезетін 16 қабылдағыш бар. Олар оны 8 каналға аударады. Бұл каналдар жіберген мәліметті біз қабылдап аламыз да арнайы алгоритмдердің көмегімен адамның не істемек болғанын анықтаймыз. Бір сөзбен айтқанда, қолын көтергісі келді ме, әлде түсіргісі келді ме, осыны білуге болады. 16 жаттығулардың траекториясы алдын ала бағдарламаға салынады. Бұл емделушінің аяқ қолын икемдеу үшін жасалынбақ. Елордалық ғалымдар экзоқаңқаның жетілген үшінші нұсқасын аяқтап, тиісті сынақтан өткізген соң бірден халықаралық патент алуды көздеп отыр. Бақыт Топтаева, Арман Ақшабаев, Хабар 24.
Жаңалығымыз тәмәм, әзірге айтарымыз осы, барымыздың берекесін берсін.